Қазақстандық оқушы әлемнің 8 университетінен шақырту алды. Канада, Америка құрама штаттары және Еуропаның белді университеттері Шымкенттің тумасы Алексей Кимге қолқа салуда. 17 жастағы бозбала халықаралық және республикалық білім байқауларының жеңімпазы. Сабақтан бос уақытында спортпен шұғылданады және волонтерлікпен айналысады. Соңғы кезде ол ақыл есінің дамуы кенжелеп қалған балаларға ағылшын тілін үйретуді қолға алған. Ұстаздары дарынды оқушының шет тіліне қызығушылық танытуы ерте жастан басталған айтады. Айта кетерлігі, Алексей туған қалада дарынды балаларға арналған 6 білім беру мекемесі бар. Соңғы жылдары 6200 оқушы мектепті үздік бітірсе, жаһан мемлекеттерінен 5 түлекке шақырту келген. Барлығы грантқа түсуге мүмкіндік алып отыр. В начале 11 класса я подумал, ну, Нью-Йорк. 11-ші сыныпқа көшкен кезде Американың Нью-Йорк қаласына оқуға түсуді армандай бастадым. Ол қалада тұру көптеген адамның мұраты емес пе? Олардың қатарында мен де бармын. Құжаттарымды ол жаққа да жіберіп қойдым. Маған грантқа түсуіме мүмкіндік беріліп отыр. Қуанышымда шек жоқ. С ним очень интересно работать на уроке. Алексей сабақта алғыр оқушының бірі, өзіне өте жауапкершілікпен қарайды. Мектепішілік шараларға белсенді қатысатынын көріп жүрмін. Қалалық және республикалық білім байқауында бірнеше рет топ жарды. Оқуда озат оқушым ағылшын тілінен олимпиада жеңімпазы.